Армысыздар, ТТК-42 арнасының эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов алдымен аңдатпа. Терроризм қылмысы үшін өлім жазасына кесілмейді. Үкімет қалалар мен ауылдарды 100% сапалы сумен қамтуды 2025 жылға дейін орындауға уәде етті. Терроризм қылмысы үшін өлім жазасына кесілмейді. Парламент мәжілісі қылмыстық кодекске өлім жазасы мәселелері бойынша өзгерістер енгізу туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Енді өлім жазасы қылмыстық кодексінің 4 бабында ғана қалып отыр. Соғыс қимылдарымен байланысты және соғыс уақытында жасалатын бейбітшілік және адамзат қауіпсіздігіне қарсы ең ауыр қылмыстар жасағандар өлім жазасына кесіледі. Оған басқыншылық соғысты тұтандыру немесе жүргізу жаппай қырып жою қаруын қолдану әскери тұтқындар мен бейбіт тұрғындарды өлтіру арқылы соғыс заңдары мен дәстүрлерін бұзу сондай-ақ соғыс кезінде жасалған геноцид жатады. Осылайша өлім жазасы қылмыстық кодекстің 13 бабынан алынып тасталып отыр. Қылмыстық кодексте 17 бап бойынша өлім жазасы қарастырылған болатын. Енді мәжіліс мақұлдаған заң жобасына сәйкес кодекстен өлім жазасы бойынша 13 бап алынып тасталды. Құжатты қорғаған бас прокурордың орынбасары Әсет Шындалиевтің баяндауынша тек 4 бап бойынша ғана өлім жазасы қарастырылған. Соғыс уақытында жасалатын бейбітшілік пен адамзат қауіпсіздігіне қарсы ең ауыр қылмысты жасағандар өлімге кесіледі. Оған басқыншылық, соғысты тұтандыру немесе жүргізу, жаппай қырып жою қаруын қолдану, әскери тұтқындар мен бейбіт тұрғындарды өлтіру арқылы соғыс заңдары мен дәстүрлерін бұзу, сондай-ақ соғыс кезінде жасалған геноцид жатады. Алайда депутаттарды әлемді алаңдатып отырған терроризм үшін жазалау неге жұмсартылды деген сұрақ мазалады. Себебі қылмыстық кодекске енгізілген өзгертулерге сәйкес лаңкестік үшін өлім жазасы кесілмейді. События в мире свидетельствуют о том, что терроризм не имеет границы. Әлемде болып жатқан терроризмнің шегі жоқ. Бұл қазір әлем халқына төніп отырған басты қауіптердің бірі. Халықаралық сипатқа ие болған жағдай. Ауғанстанда және басқа да елдерде не болып жатқанын көріп отырмыз. Осыған қатысты өлім жазасын алып тастау қазақстандықтардың қауіпсіздігіне әсер етпей ме? Прокурордың айтуынша, өлім жазасы террористер үшін ауыр жаза болып табылмайды. Только смертной казнью террориста не остановить. Террористы өлім жазасымен тоқтату мүмкін емес. Олар лаңкестік әрекетке барған кезде ең алдымен өз өмірін қатерге тігетінін білеміз. Сондықтан мемлекет Қазақстанда осындай әрекеттерге жол бермеу үшін кешенді шаралар қабылдап жатыр. Лаңкестік әрекет үшін өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы сақталған дегенмен абақтыда отырған сотталғандарды ұстауға қазынадан қыруар қаржы жұмсалатыны мәлім. Ал бұл халықтың тапқан табысынан бөлінген салық. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК-42 телеарнасы, Елордадан. Қазақстандықтар үшін сапалы ауыз суға қол жеткізу мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Әсіресе ауыл халқы сапалы суға зәру. Бүгінде елде 6000 ауыл болса, соның 2000-ға жуығында әлгінге дейін ауыз су жоқ. Енді үкімет қалалар мен ауылдарды 100% сапалы сумен қамтуды 2025 жылға дейін орындаймыз деп отыр. Оған қазынадан 498 миллиард теңге қарастырылған. Бұл қомақты қаржы жемқорлар мен қолды болмай ауадай қажет болып отырған ауыз су халыққа жетсе деген үміт бар. Тіршілік көзі саналатын ауыз су тапшылығы халық арасында әсіресе ауылдықтар үшін басты мәселеге айналған. Бұл мәселе басқа да әлеуметтік проблемалардың туындауына ықпал етуде. Себебі сапасыз су ішкен адамдар асқазан ішек жолдарының ауруларына шалдығып, науқастардың саны артып барады. Ал елдегі 6000 ауылды түгел сапалы сумен қамтамасыз етуге үкіметтің шамасы жетпей отырған жоқ. 2000 жылдардың басында ауыз су бағдарламасы қабылданып, қазынадан қаражат та бөлінді. Алайда бюджет қаражаты орта жолда жемқорлардың қолына түсіп, халықты сапалы сумен қамту жұмысы аяқсыз қалуда. Бюджеттен қыруар қаржы бөлінгеніне қарамастан, республикамызда таза ауыз суға зәру елді мекендердің саны әлі де азаймай отыр. Бүгінде 2000-ға жуық ауыл ауыз сумен қамтылмаған. Ел бойынша барлығы 6316 ауыл бар бізде. Оның ішінде 3991-і орталықтандырылған сумен қамтылған, ал 403 ауылда кешенді блок модульдер орнатылған. Қалған қамтылмаған 793 ауылда орталықтандырылған сумен жабықтау жүйелері салынады. Ал қалған 1129 шағын ауылдарда кешенді блок модульдер орнатылады. Енді шенеуніктер қалалар мен ауылдарды 100% сапалы ауыз сумен қамтуды 2025 жылға дейін қатырамыз деп отыр. Оған қазынадан 500 миллион теңге қарастырылған. Ал бұл қомақты қаржы жемқорлармен қолды болмай ауадай қажет болып отырған ауыз су халыққа жетсе деген үміт бар.
Қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы шеңберінде 21-25 жылдар аралығында республикалық бюджеттен 498 миллиард теңге бөлінеді. Оның ішінде ауылдық елді мекендерге 261 миллиард көзделіп отыр. Ағымдағы жылы сумен жабықтау және су бұру жүйелерін салу мен реконструкцияларға 151 миллиард теңге бөлінді. Оның ішінде қалаларда 77 миллиард, ауылдарда 74 миллиард. Жалпы республика бойынша Қостанай, Шығыс Қазақстан және Жамбыл облыстарында сапалы ауыз сумен қамту деңгейі тым төмен. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Қазақстанда Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің штаб пәтері ашылды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қатысуымен Нұр-Сұлтан қаласында Азия елдерін біріктіретін халықаралық форум өз жұмысын бастады. Жиында Нұр-Сұлтан Назарбаев Ақсақалдар кеңесінің төрағасы қызметіне ұсынылды. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің алғашқы жиналысы осыдан 20 жылға жуық уақыт бұрын елбасының бастамасымен өткізілген еді. Күні кеше өткен форумда Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңес жанындағы ақсақалдар кеңесінің төрағасы қызметіне Нұрсұлтан Назарбаевтың кандидатурасы ұсынылды. Сонымен қоса қаржы саласындағы үлкен перспективалар талқыланды. Тоқаев Астана халықаралық қаржы орталығы әлемдік тәжірибесі бар алаң екенін айтып, осы мүмкіндіктерді белсенді пайдалануға шақырды. Широкие возможности в этом ключе открывают долгосрочные. Бұл тұрғыда континенттік инфрақұрылымдық жобаларға ұзақ мерзімді инвестициялар зор мүмкіндік ашады. Халықаралық қаржы институттарының бағалауы бойынша бұл бағытқа 2030 жылға дейін жыл сайын 1,7 триллион доллар салуға жетті. Әріптес елдердің айтуынша, Қазақстан көптеген бағыттар және бірлестікті одан әрі дамыту жолдарын іздестіру бойынша салмақты қадамдар жасауда. Конечно, очень важно впитывать опыт. Қатысушы ұйымдардың тәжірибесін ескере отырып, бірігу үшін әріптестік құрылымдардың қатарында оптималды саланы іздестіру қажет. Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңес мүшелерінің жартысына жуығы Шанхай әріптестік ұйымына мүше немесе бақылаушы екенін атап өткен жөн. Азия – қайнаған сауда орталығы. Дәл осы жерде әлем халқының 60% және әлемдік жалпы ішкі өнімнің 40% шоғырланған. Сондықтан экономикалық байланыстарын ғайып, қаржы одағы одан әрі бекей түсуі тиіс. Сондай ақ Қазақстан Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралар жөніндегі кеңеске қатысушы елдер арасындағы байланыстырушы алтын көпір болуы мүмкін. Қазақстан как активный участник глобальных цепочек поставок продуктов. Қазақстан азық-түлік өнімдерін жеткізудің жаһандық тізбегінің белсенді қатысушысы, сондай-ақ азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымын құрудың бастамашысы ретінде Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің күн тәртібінде бұл мәселелер басымдыққа ие болуы тиіс деп санаймыз. Бұл әсіресе COVID індетінен кейін біздің инклюзивті өсуіміз бен әлеуметтік әл-ауқатымызды қолдау үшін өте маңызды. Еркебұлан Нұрпейісов, Эльмира Рахмешова, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Қазір шағын ғана жарнама, одан кейін көретіндеріңіз. Маңғыстау облысында көлік жүргізушісі оқушыны қағып, оқиға орнынан бой тасалаған. Ақтөбеде жүк көліктері қолма-қол ақшамен сұйық отын құю үшін жанармай бекеттеріндегі шағын дүкендерден тауар сатып алуға мәжбүр. 1 қазаннан бастап Оралдағы мектептер күзетпен қорғалады. Мечта дүкендер желісі ұсынған күзгі жеңілдіктер науқаны жалғасуда. Көңіліңізден шыққан техниканың алуан түрін мечта дүкендер желісінен 18 қазанға дейін сатып алуға асығыңыз. Акция аясында дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңазытқыш, ұялы телефондар мен компьютер. Асүйге арналған техниканы қалтаға салмақ салмай сатып алыңыз. Әр тауар үшін мечта кэшбэгін алыңыз және Каспи банк арқылы техниканың құнын 24 айға бөліп төлеуге болады. Құрметті қалатын тұрғындары мен қонақтары, мечта тағы да барлық клиенттерді суық күзде ыстық бағамен қуантуда. Тек қазанның 18-не дейін мечта дүкендерінде каскадтық жеңілдіктермен тауар сатып алыңыздар. Екінші тауарға 30%, үшіншісіне 50%, төртінші тауарға 70%-ға дейінгі жеңілдікті ұсынамыз. Онымен қоса Каспи банк арқылы 24 айға дейінгі бөліп төлеу мүмкіндігі де бар. Таңдауыңызды дұрыс жасаңыз, техниканы мечтадан тиімді сатып алыңыз. Келіңіздер, біз сіздерді көруге қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекенжайында асыға күтеді. Маңғыстау облысында көлік жүргізушісі оқушыны қағып, оқиға орнынан бой тасалаған. 8 жасар баланың ата-анасы
құқық қорғау органдарына арыз жазды. Полиция департаментінің мәліметінше жол көлік оқиғасы таңғы сағат 9-дар шамасында жаяу жүргіншілер өткелінде болған. Көшедегі бейнебақылау камера жазбаларына қарасақ, бала жолдан өтіп бара жатып, күтпеген жерден кері бұрылған сәтте жол талғамайтын көлік жүргізушісі қозғалысын бастайды. Келесі күні іздестіру шаралары барысында полиция қызметкерлері автокөліктің иесін анықтады. Жүргізушіге қатысты әкімшілік хаттамалар толтырылып, автокөлік айыппұл тұрағына қамалды. 2021 жылы 11 қазан күні сағат 08:55 шамасында 13 шағын аудан 14 үйдің артында реттелмейтін жаяу жүргіншілер жолағында автокөлік кәмелетке толмаған баланы қағып, оқиға орнын тастап, белгісіз бағытқа кетіп қалған. Аталған факты бойынша баланың ата-анасы Маңғыстау облыстық балалар ауруханасына және полицияға жүгінген. 12 қазанда іздестіру шаралары барысында полиция қызметкерлері бейнебақылау камераларының көмегімен автокөлікті анықтады. Жүргізушіге қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 610 және 611 баптары бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылды. Автокөлік айып тұрағына жабылды. Ақтөбеде жүк көліктері қолма-қол ақшамен сұйық отын құю үшін жанармай бекеттеріндегі шағын дүкендерден тауар сатып алуға мәжбүр. Дизель отын жетіспеушілікке байланысты тек талондармен ғана берілуде. Бірақ егер жүргізушілер дүкеннен белгілі бір мөлшерде тауар алса, оларға толық резервуар құйылады. Айдос Мәлігұлы жеке жүк тасымалдаушылардың шағымдарын тыңдап көрді. Қуандық Жаңабаев 8 жыл бойы Қазақстан бойынша және шақын шетелдерге жүк тасымалдаумен айналысады. Алайда ол қазір өз әріптестері секілді дағдарысқа тап болып отыр. Дизель отынының болмауына байланысты рейстерден бас тартуға мәжбүр. 10 мың теңгеге сатып алдық дейді қазмегаздың ішінде. Не аласың оның ішінен? Май аласың, басқа дым алмайсың ғой. Сол басқа. Азық-түлік шоколадынан алдық. Мен азық-түлік жоқ қой заправка. Не қазақтың азық-түлігі? Тек майы бар, шоколад бар, су бар болды. 10 мың теңгеге не аласың? 200 литр. 1 тонна соляк істейміз. 1 тонна соляк, например, 50 мыңға сатып аласың. 50 мыңға заправканың ішінде не алады? Продуктовый магазин болса, үйге тамақ алатын, например. Бұл қиындықтан шығудың бір ғана жолы бар екен дейді ақтөбелік жүк тасушылар. Ірі автожанармай құю станцияларының бірінде клиенттерге ұсыныс жасалады. АЖС жанындағы шағын маркеттен белгілі бір сомаға зат сатып алсаңыз, сізге жанармай құйылады екен. Талонды табу деген қазір көбісі анандай ип предприятиелерге арналған тұрғышкілерге, ал біз мынандай жеке нелерге өте алуда қиын. Жолды жүруде әрбір заправка толсын талон сұрайды. Сосын жалынып тұрғаның шамал қойыпты, шамал нетпешті. Басқа ештеңе айта алмаймын. Оның біздің әкім мына государство шешпесе. Алайда шағын маркеттер бұл ақпаратты ресми емес дейді, бірақ жоққа да шығармайды. Олар бұл кірісті ұлғайту мақсатында маркетингтің бір түрі дейді, бірақ ешкімді мәжбүрлемейді екен. Ішкі нарықта дизель отынын жеткізу мәселесі қашан тұрақталатынын жергілікті шенеуніктер білмейді. Олар осындай наразылық дүмпулері бола берсе, жанармай құны қалпына келеді деп үміттенеді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабаров, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Ақтөбеден. Атырауда сұйылтылған газ 30%-ға қымбаттады. Бұған дейін мұнайлы өлке тұрғындары сұйылтылған газды 65 теңгеден тұтынса, қазір құны 85-90 теңгеге дейін көтерілген. Бағаның өсуіне басты себеп тапшылық емес дейді жауаптылар. Себебі қорда 350 тонна сұйылтылған газ бар. Ал жауаптылар газ қою бекеттеріндегі бағаға тексеріс жүргізілмейтінін жеткізді. Бүгінгі күні Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінің ай сайынғы бөлінетін кеңес хаттамасына сәйкес Атырау облысына және 6500 тонна мұнай газы бөлініп келуде, яғни оның 70% электронды сауда аумағы арқылы бөлінсе, 30% әлеуметтік газ болып табылады. Яғни әлеуметтік газға яғни министрлік тарапынан реттеу яғни жүргізілсе, ал сұйытылған мұнай газын электронды сауда аумағынан бөлініп жатқан газға министрлік тарапынан не жүргізілмейді, реттеу жүргізілмейді. 1 қазаннан бастап Оралдағы мектептердің жартысынан көбі күзетпен қорғалады. Қалған мектептер жыл соңына дейін арнайы күзет мекемелерімен келісім шарт жасайтын болады. Бұл туралы қалалық білім беру бөлімінің мамандары мәлімдеді. Мемлекеттік орта білім беру ұйымдарында жан басына шаққандағы қаржыландыруды іске асыру бағдарламасы бойынша 92 жаңа кабинетке жабдықтар сатып алынған. Бүгінде Оралдағы 52 білім ордасының 38-і күзет агенттіктермен келісім шарт жасасқан. Бұл үрдіс одан ары қарай жалғасын табады. 7-ші мектепте болған жағдай әрине қазір ойландырып отыр. Бұл күзет қызметтері мектептің аумағын ауласындағы қауіпсіздік бойынша жауап береді.
Балар қауіпсіздігін қамтамасыз етуде қала мектептеріне дабыл түймелері орнатылып, бейне камералар арқылы полиция қызметіне бейне дабыл беруге мүмкіндік жасалды. Мәселен, нөмірі 1-ші орта мектеп 1-ші қазаннан бері арнайы күзетпен қорғалады. 3 маман кезекпен оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Мектепте 3 дабыл тетігі орнатылған. Ер адамдар военнозерін охраны дейді. Соған байланысты бізде қазір мектепте тревожный кнопка қойылды. Камералар ДВД-ға қосылған. Бір жағдай болған жағдайда тревожный кнопка басылады. Білім ұйымдарын мамандандырылған күзет қызметімен қамтамасыз ету шаралары одан әрі қарай жалғасады. Яғни барлық білім беру нысандары сақтық шараларын қолға алады. 2021-2022 оқу жылында қала мектептерінде 55 мыңдай оқушы білім алуда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Жолды бөгеп тастады. Осылай деп Скоробогатов 67 мекен жайында орналасқан көп қабатты үй тұрғындары наразылық білдірді. Айтуларынша 40 жылдан бері қолданылып келген өтпе жол жаңа үйдің құрылыс жұмыстары басталғанда жабылып қалыпты. Зәулім көп қабатты үйді салған мердігер компания басында уәдені үйіп төккен, жолды бөгемей барлық жағдайды жасаймыз деп сендірген екен. Кейін құрылыс жұмыстары аяқталып тұрғын үй пайдалануға беріледі. Айналасы қоршалып өтпе жол жабылған. Енді жаңа зәулім үйдің маңындағы көршілер зардап шегіп отыр. Темір қоршаудан асалмай жер айналып жүрген тұрғындар мұңын арна тілшісі тыңдап келді. Жаңа үй қаланың ортасы. Сыртқа көрінісі келісті. Бұрын бұл жерде апатты деген екі үй болған. Кейін сүріліп, орнына көп қабатты тұрғын үй салынды. Сол кезде көршілес орналасқан үйдің тұрғындары құрылыс жұмыстарына қарсы болған еді. Өтпе жолды жауып тастайды деп наразылық білдірді. Мінекей, жаңа үйдің құрылысы аяқталғалы да біраз болды. Жүздеген отбасы баспанаға қол жеткізді. Ал көршілес үйлер 40 жыл бойы қолданып келген жолдан қағылды. Қазір бұл жерде темір қоршау тұр. 36 жыл осы жолмен келатырмыз ана, ашық жолмен. Алды да бәленбай жылдан кейін жолымыз жауып тастады. Ол қандай не закон? Бәр жерде де үй салып жатыр, бірақ ешқандай жол жауып отырған жоқ. Мына жақта мынау таптар, машина жүреді, кісі жүреді. Бұға шығып бір күнізді басып кетеді ғой деп қорқамыз. Балдар кішкентай жүреді школға, мектепке. Тұрғындар темір қоршауды айналып өтуге мәжбүр. Ол үшін жолға шығу керек. Ал бұл жерде қаптаған көлік. Жаңа үйдің айналасы мен сауда орны маңынан автокөліктер арылмайды. Кешкі уақытта тіпті аяқ алып жүру мүмкін емес. Сонда балалардың қауіпсіздігін кім ойламақ? Қарапайым дүкенге барамын деген егде жастағы адамның өзі көлік келіп қалмады ма деп алдартына жалпақтап жүреді. Сол себепті тұрғындар өтпе жолды ашуды сұрап талап етуде. Мына калитка қалтырамыз, ана жерден қалтырамыз, мына жерге тротуар саламыз. Ештеңе ешқандай жасалған жоқ. Мына жақтың тротуары жоқ. Жаңбыр жауса балшық болады. Біз жүре алмаймыз. Мына үлкен кісілер бар. Нанға даже мына үйге баруға мына жақта айналып барады. Біз ана жақтан тіке барып жүрдік. Скоробогатов көшесінің бойындағы апатты нысанды сүріп, орнына жаңа үй салған СФС Батыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшысына хабарластық. Расымен, бастапқыда жол жабылмайды деп айтыпты. Тіпті арнайы есік салуды тапсырған. Алайда жаңа үйдің жаңа тұрғындары бұған қарсы болып, рұқсат бермеген көрінеді. Көршілер арасындағы келіспеушіліктен әсіресе балалар көп зардап шегуде. Біздер калиткіні салғымыз келді негізінде. Мына 65/1 новый үйдің тұрғындары қарсы шықты. Сосын біздер 5 қабатты қасындағы үйге тротуар салып, грунтпен сеп, асфальт салып, тротуар сеп қойды. Енді мына жұма или ана жұмада асфальт төсейміз, банкқа шейін тротуар істейміз тағы да. Ағыны көп көлік жолын жағалап жүрген тұрғындар мәселе шешілгенше істің соңына дейін барамыз дейді. Тіпті ұжым болып арыз жазуға бекініп отыр. Мейірман Нұрманұлы, Мирбат Жагипаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлерге жылу берілді. Бұл туралы Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы мамандары мәлімдеді. Алайда шаһардағы бірқатар тұрғын үйлер әлі де болса жылыту маусымына дайын болмай шықты. Толығырақ алдағы сюжетте. Өткен аптадан бастап ауа райының күрт суына байланысты Орал қаласындағы көп қабатты үйлерге жылу беріле бастады. Атап айтқанда күні кешеге дейін Оралдағы 1208 көп пәтерлі баспанаға жылу берілді. Алайда бүгінгі күнге дейін бірқатар нысандарда жылу әлі де жоқ. Өйткені жайық жылу қуат берген жылуды пәтерелері кооперативі немесе аталмыш үйдің тұрғындары алып кету шараларын жүргізу өтейс. Яғни жертөледегі жөндеу жұмыстарын, тұрғындардың жылу жүйелерін тазарту жұмыстары уақытылы орындалуы қажет. Бүкіл тұрғын үй организациялары бәріне біздер жылуды әкеліп бердік. Пик құрамына кірген үйлерді түгел қосылды.
пиқырымына кірмеген үйлерде қазір кедерге болып атыр. Кешегі күні Луговай 47-де жылу бергеміз, түнде құбырлы жарылды, түнде аварийный бригада барып айырып сат. Қазіргі таңғы тұрғындар өздері ақша жинап, сварщиктерді жалдап, ремонт жүргізейін деп отыр. Атап айтқанда, редакциямызға хабарласқан Аманжолова 49-да бір мекен жайындағы көпқабатты үйдің кәрі желілеріне қара күз түссе де жөндеу жұмыстары әлі жүргізіліп жатырған көрінеді. Оған қоса ет комбинат ауданындағы Үшемен Самар көшесі 32 және Назарбаев даңғылы 130 мекен жайындағы тұрғынжайларға жылу кеше қосылған. Ал Алмазов көшесі 58 А жатақханасындағы жағдай мүлде өзгеше. Үйге күтім жасайтын пәтерелері кооперативі құрылмаған, сәйкесінше әкімдікпен Жайық жылу қуат акционерлік қоғамының өкілдері жылыту маусымына дайындық шараларын бірнеше мәрте өткізгенімен үй тұрғындары енді ғана құбырларды жаңғыртуды қолға алыпты. Үйді сатып алдық қой енді, көп болған жоқ сатып алғанымызға. Бірақ енді үй салқын, салқын енді. Пеш қосып отырық, отопление жоқ болғасын. Ол қай уақытта қосады, көп жағдайда негізі 15-нен бастап қосады. Үй дейтін жалпы өте лас. Аманжолова 49 дроп 1 райсымын тарапын кеше берілді үйге жылу. Қазір уақытта жылу ол үйде толықтай жүргізілді. Аталған үйде ПУТ патерелер кооперативі қызмет көрсетеді. Самар 32 бойынша Нұр патерелер кооперативі қызмет көрсетеді. Ол үйге де сәйкесінше кеше Жайық жылу қуат тарапынан жылу берілді. Қазір үй қуаттан отыр. Естеріңізге сала кетеміз, осымен 2-ші жыл қатарынан жылыту маусымы уақытынан бұрын басталып отыр. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек арнасы. Биыл Орал қаласында 26 аула кешенді түрде жүргізілген жұмыстың арқасында абаттандырылмақ. Жаңа жоба аулаларға жол салу, жарықтандыру, отырғыш пен қоқыс шашектерін орнату және балаларға арналған ойын алаңдарын салу бойынша жұмыстарды тендерді ұтып алған компаниялар жасамақ. Сала мамандары биыл 3 лоттың жұмысы қарашаның аяғында аяқталатынын мәлімдеді. 2021 жылы Орал қаласында абаттандырылатын ауланың саны артты. Өткен жылдары 15 аула жаңғыртылса, биыл 26 аула кешенді жоспарлау арқылы абаттандырылады. Мамандар ауланы жарықтандыру, жол орындығы мен балалар ойнайтын алаңды салуды 4 лот бойынша ұтқан компаниялар жасайды дейді. Биыл 5 аула толық пайдалануға беріледі. Келер жылы 21 аулаға балалар ойнайтын алаң жасақталады. Аулалардың ішін асфальттауға барлық 160 миллион теңге қаржы бөлінді. Жарықтандыру бойынша 56 миллион теңге қаржы бөлінді. Ал жаңа мафтарды орнатуға 111 миллион теңге қаржы бөлінген болатын. Бұл биыл абаттандырылып, құрылысы аяқталып, пайдалануға берілген алаң. Аулаларды кешенді жоспарлаудан бөлек, биыл 19 ауланың жобалық сметалық құжаттары сараптамадан өтуде. Сараптама оң шықса, келесі жылы бюджеттен қаржы бөлінсе, тағы 19 аула жөндеу көрмек. Сала мамандары ауларды жөндеуге байланысты өтініштерді Oral Smart Map сайт арқылы қабылдайтын ескертеді. Өтініштерді қабылдау қараша айынан басталмақ. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК ТВ телеарнасы. Қостанайлық гір көтеруші спортшылар қаржы жоқтығынан әлем чемпионатына қатыса алмайды. Чемпиондарымыз көп болғанымен бәріне бірдей қаражат жеткіліксіз. Сондықтан Венгрияда өтетін алдағы турнир тіпті Азия чемпионы да қатыса алмауы мүмкін. Екатерина Литвинова Венгерияда өтетін әлем чемпионатына қызу дайындық үстінде. Бірақ спортшы біздің еліміздің атынан әлемдік аренада шыға ала ма, жоқ па, ол жағы белгісіз. Өйткені қаржы жеткіліксіз. Мен 4 жыл бойы гір спортымен айналысамын. Биыл қаржыландыру проблемасына тап болдық. Бірақ бұл біздің жыл сайынғы басты проблемамыз. Тобыл челленджері демеушілеріміздің арқасында 580 мың жинадық. Бұл Мартинчик, Кирилл мен үшін. Әлем чемпионатына 4 спортшымыз барады. Жаттықтырушы Олег Комаров. Оның шәкірттері қай жарыстанда жүлдесіз қайтпаған. Себебі облыс құрамасы Қазақстан чемпионатындағы ең мықтылардың бірі. Олар 15 алтын медаль алып келген. Спорт басқармасы көмектеседі, бірақ бәрін қаржыландыра алмай тұр дейді жаттықтырушы. Спорт басқармасының арқасында біз халықаралық жарыстарға шығамыз. Бірақ бұл функцияны бұрынғы штаттық ұлттық командалық дирекция спортты дамыту дирекциясы деп аталатын орган қабылдауы керек. Іс жүзінде бұл олардың міндеті. Ел чемпиондары болған спортшыларды халықаралық жарыстарға шығару керек. Жаттықтырушы атап өткендей, мұндай проблема жылдан жылға артып келеді. Ал спортшылар шетелге жарысқа шығу үшін ақша жинауға мәжбүр. Спортты дамыту дирекциясы шектеу шараларына байланысты қаржыландыру тек республикалық іс-шараларды өткізуге бөлінгенін хабарлады. Ал карантин жеңілдегеннен кейін шетелдік жарыстарға қатысу қосымша қаржыландыру есебінен жоспарланған болатын.
Спорт адамыту дирекциясы жақында шектеу шаралары жеңілдетілгеннен кейін уәкілетті органға 2021 жылдың соңына дейін жоспарланған шетелдік спорттық іс-шараларға қатысу бойынша қосымша қаржыландыруға бюджеттік өтінім жіберді. Бірақ бұл мәселе қазір қаралуда. Осыған байланысты қазіргі уақытта дирекцияда әлем чемпионатына қатысу үшін осы спорт түріне қаражат бөлуге мүмкіндік жоқ. Ал әлем чемпионаты келесі аптада басталады. Осы уақыт аралығына дейін қостанайлық спортшыларға 1 миллион 200 мың теңге жинау қажет. Демеушілер 580 мың бермек. Қалған соманы алатын жер жоқ. Егер ақша табылмаса, жеңіске айқын екі үміткер елдің атын халықаралық аренада қорғай алмайды. Айдос Ашкенов, Елена Досова, Александр Грабрев, ТДК Қыркүйек телеарнасы қостанайдан. Арна тілшілерінің бүгінге дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпар тарататын tdk42 арнасы әр үйдің төрінде қосылу болсын. Амандықта жүздескенше. Ауарай демеушісі Шолықов Кілемдер дүкені. Шолықов Кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207. Ауарай демеушісі Шолықов Кілемдер дүкені. Шолықов Кілемдер дүкені бұл кез келген интерьердің сәнді бөлшегі. Біздің мекен жайымыз Орал қаласы Шолықов көшесі 7G. Телефон 8705-992-0207.